Бұл бұрында түсірілген видео. Яғни Бүгін сіздермен бірге Джако. Мен бүгінгі енді Бакуға. Бакуға Лайк сұрам сен келіп. Пранк істейміз. Видео бастамай тұрып лайк басыңдар, подписка, давайте. Кеттік, Джиги. Отырып алайық. Мен алдым бар. PDF бұл қатар. Алдық. Қосқа клик. Жүр, рахмат. Басталды. Ей, тұра тұр, Алты. Ей, мынау кім е? Ей, Баку кеткен кім е? Ей, сен кімсің? Ей. Сен кімсің? Ей, біздің үйде жүрсің. А? Сен кімсің біздің үйде тұрасың, ә? Кім сындырып кетті бір есікті? Я қосым біздің үй ғой, не не жай қаласың? Сен кімсің бәлді? Баку кел дейді, ёпты көрді. Бако деген кім мынау? Не жай қаласың бұл жаққа? Қайда сенің үйің? Ей, кет мына жақта, біз дейтін сатып аламыз. Кеше ғана осы үйді. Бако. Орындығымды не қылып алдың ба? Доказательство көрсетемін қазір саған. Наруто. Түспеңдерші. Міне, мынау документ біздерде. Мынау документ. Я сен ешқайсысына түспеші. Міне, мынау документ. Мына алып таста бір. Мына заттарын алып таста да. Орнына басқа біреу келеді. Беріп таста ана Міне, мынау документ деу. өзіне қайта. Құры бар. Кет жоға. Дәл шық бұл қалыстан заттарыңды ал да сігір. Ну-ка, что там? Бля, сөйттіңдер ма? Құры бар. Мә, мә. Не бар тағы? Көреміз ғой жиги. Давай. Құры. Көреміз емей қойшы. Бейшара. Бәрін сатып ғой. Есік сындырып кеткеніне тупой. Машинам қайда менің? Мә, Шаш ал. жіберген. Мә, Өлген Йо, мына. Ә, бля. Йо. Анау зат қойған сияқты ше. Я, Нұркен ғой. Анау жылап қалды ма? Ё-моё, достар. Мен, короче, Кешке дейін пранк істейік. Ой, Нұркен не істеп жүр? Кешке дейін пранк істейік ғой. Я, Мансұр, қойшы. Епа, мыналар. Еу, болмыш. Бері кел. Мына заттарыңды алып кет. Өтіп жатыр пранк. Давай, давай, давай. Ой, кет. Не, заттарыңды алсай, бейшара. Анау бейшара қайда? Ей, анау дайын деп жүр ғой. Жарайды, енді өзім. Болса, или жарайды, көріп тұрсам. Ей, бейшара, ана заттарыңды алып кет. Не қылды? Заттарыңды алып кетсей. Достар, мына кең. Ана саған ашын подарка. Ә, сен күміс кнопкаң, сен ютуберсің ба? Не еді? Күміс кнопкаң менде онда. Давай, бейшара. Бля. Мынау сен заказ етесің ба, теңге ғой. Мен үшін өтіп жатыр. Бірақ ана пранк өтіп жатыр, шеше. Сол өтіп жатыр. Ана өтіп жатыр. Ренжі. Қазір. Маш, Кәдімгі есік қоя салайыншы. Әркім кіртеді а то. Қалай? Мә. Еба, өтіп жатыр. Ана ауылда жарайын деп жүр, ешек. Осы ауылға кетеді дейтін ше. Артынан анда, анда, анда до конца. Еба. Келгеніне 2 күн болды, уже пранк ұстап жатырмыз ғой. Қарама. Hay ешек, үй салайын деді ғой. Мә, давай, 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 давай. Жеке өтіп жатыр мына пранк. Бүгін видеодан түсінбеген болсам да, біз, короче, мына жақта Бакуға пранк істеп жатырмыз. Айтпақшы, бәріне сәлем қайтадан. Еба, өтіп жатыр мына мен үшін. Бірдеңке істеп жатыр едім ғой. Шығарып тастаған. Е, мынаның қасында взлом бар шығар. Стадионда жүр ғой. Мынау стадионда жүр. Еба, мынаның қасында взлом тауып алдым, жеке. Қарансай. Жоқ. Ой, не істеп жүрме? Көрдіңіз ба? Nexus Sport. Үшінші. Е, сен келсей. Бомжсың ба, кетті. Мынау бомж ғой. Пеу, Болмас. ПК-сынан затты алып алдым. Затты, короче, тауып алдым. Взлом. Атаның басына шығып. Өтіп жатыр. Істесең болады енді. Ренжідім аларды ұстап. Ренжін дей ма? Ә, тупой пранк. Ясин. То, е, не. Пранк. Баку пранк. Да. Біздердің Нетхостарды қалай пранк дейді көресің? Бағана мен қол жібергенде қалай пранк Пранк істеп жатыр? видео. Мә, Достар, осымен аяқтайық. Аты ренжіп қалды, осымен видео табылған мен және Жако, мен және Жако и Ясин, Баку. Давайте.